Жалғастырайық. Жомарт жүрек сыйлығы өз иелерін тапты. Байқаудың аудандық қалалық кезеңдерінде үздік деп танылған 40 үміткердің ішінде жомарттығымен елге танылған 6 меценаттар аланды. Бұл жақсылыққа жаны құмар елдің нағыз жанашырлары. Туған өлкені көркейтіп, қарапайым халықтың жағдайын жақсарту жолында игі істердің бастамашысы болып жүрген меценаттар әрдайым құрметке лайық. Бұл жолы облыстық комиссияның шешімімен 6 номинация иегері анықталды. Соның ішінде Абай Дәулет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Мұрат Абайұлы жыл меценаты атанды. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасының аясында осы қайырымдылық қоры, осы өзімізден жасап атқан қайырымдылықтар, осы елге деген, халыққа деген жасап атқан өзімізден үлесіміз мекемеміздің атынан. Бұның бәрі айналып кенде осы халықты елді түлету, халықты ұлы ету деген осы бағдарлама сонда жалғасын тауып атыр. Қашанда біз қолдан келгенімше жұмысымызды алға бастырып, әрмен қарай осы жан-жағымызға көмек көрсетуден, қайырымдылық жасаудан жалғасын таба берсе дейміз. Белсенді азаматтық ұстанымы өз алдына, қайырымдылық шараларда жомарттық танытқаны үшін жыл тұлғасы номинациясына еңбек жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Шакизатхан Әбдіғаппарұлы лайық деп танылды. Сондай ақ ерен еріктілік, сыр қамқоршысы, туған өлке сынды номинация иелері де салтанатты шарада марапат төрінен көрінді. Облыс әкімінің орынбасары Наурызбай Байқадамов жомарттығымен танылған азаматтарға алғысын айтып, облыс әкімінің алғыс хатын табыстады. Мемлекетіміз барлық салаға барынша көмектер жасап жатыр. Ол білім, ғылым саласы болса да, бүкіл экономиканың өсіп өркендеуіне, халықтың тұрмыстық жағдайының жетістігі арттыру үшін соған барлық бағдарламалар жасап жатыр. Соның ішінде ауыл шаруашылығына үлкен жетістіктер жасап жатыр. Ол мемлекетіміз тарапымыздан өз қарызымызды орындап атқан іс-әрекетімізге субсидиялар бөліп, 25-80%-ке дейін біздің жасап жатқан еңбегімізді мемлекет көтеріп беріп жатыр. Ал жаңарған Жаңақорған жастары жылдың үздік ұйымы атанды. Мадина Жұмаділдаева, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.